Қыс қаһарына мінгенде жылу маусымына деген дайындық қандай деңгейде? Облыс әкімдігіне өткен аппараттық жиында қысқы жылыту науқанына қатысты бүгінгі ахуал аудан қалалардың мәселесі қаралды. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы қазіргі қажеттіліктерге қатысты жағдайды баяндады. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Ербол Төлеуов бүгінгі таңда облыс бойынша жылыту маусымы тұрақты өтуде дейді. Әдетте проблема туғызатын Теміртау қаласындағы нөмір 2-ші жылу энерго орталығында 5 қазандық пен 3 турбина жұмыс істеп тұрған айтылды. 7 біздің облысымызда ТЭЦ жылыту электр орталығында бүгінгінде 35 қазандық пен 23 турбина жұмыс істеп тұр. 8 қазандық пен 4 турбина кесте бойынша бүгінгінде әртүрлі деңгейдегі жөндеу жұмыстарын өтуде. Кешелі бүгін ауа температурасы төмендеп, үскірік аяз қысқы маусымға даярлығымызды сынап жатыр. Құптарлығы әзірге жағдай тұрақты дейді. Проблемалы участоктар бойынша қадағалау жасалып жатыр. Қандай да бір сауалдар туындаса, шұғыл әрекет жасаудамыз дейді шенеуніктер. Ал отын қоры десек, станса қоймаларында бүгінде 1 473 000 тонна көмір және 19 000 тонна мазут қор бар. Энергиямен қамтамасыз ету үшін нысандар стандартты көмір қорын сақтап отыр дейді. Два теплоисточника работают в штатном режиме. По ТЭЦ-3 у нас идет 115 градусов, это максимальная нагрузка. Если говорить о ТЭЦ-1, у нас на сегодняшний день 98 идет. Имеем возможность поднять. Біздің облыста 62 локальды қазандық іскерлігетсе, бұл күні 160 қазандық қолданыста деген. Жылу науқанына жауапты басқарма басшысы қазандықтардың да штаттық кестеде жұмыс істеп, жылу көрсеткіштерінің белгіленген межеде тұрғанын атап өтті. Аппараттық кеңес отырысында облыс әкімі аудан қалалар әкімдерінен жылумен қамту мәселесіне қатысты ахуалды жекелей сұрап, жағдайды нақтылады. Қыстың көзі қырауда дегендей, жылу, су, жарықпен қамтамасыз ету мәселесіне қатысты оқыс жағдайлар туындаған кезде әкім қаралар. Барлық кәсіпорындардың жауапты мамандары сақадай сай даярлықта болу керектігін аймақ басшысы қадап айтты. Ермағамбет Бөлекбаев барлық қазандықтар мен әлеуметтік қамсыздандыру нысандарында тәулік бойы кезекшілік ұйымдастыруды тапсырды. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.